Үйленіп отау көтердің, мінеки сен де балақаз. Тірліктен бірақ жарқыным, үйленбей кеткен адам аз. Сен түгіл қасқыр мен, маймыл жұптасқан, өз теңін тапқан соң ғана, адымын олар нық басқан. Ойың мен ісің жаңғырық, кейде оған түйсік жетпейді. Әйел ап бала тудыру ақылды қажет етпейді. Күнделік құмар сезімді өрілгені үшін отпенен, шатастырып алдық Құдай-ау бір туар махаббатпенен. Алдану сірә түк емес, бұлтақсыз бұлтсыз шақтада, үйлену деген шырағым алғашқы баспалдақ қана. Атанаң үрім бұтағың бәрі де сені тұр қолдап, бастысы сұлу жұбайың өзіңе ертең кім болмақ? Махаббат қайсар заңғаршың кез келген өрлей алмаған, 10 мыңнан бәлкім екі адам үмітін зорға жалғаған. Содан ғой сансыз кеудені жалғыздық дерті торлаған, қаншама заңғар тұлғалар қанатсыз жардан сорлаған. Тірліктің түрлі сынынан сүрінбей өтті десе де, жұбайың досың болама, міне бұл басты мәселе. Не бермек тәннің одағы, жаныңа жаның қосылмау, бұл нағыз бедеу қасірет, қосылмау деген ашылмау. Гүл болып ашылмағанның тілегін кім бар қоштаған, рухы қосылмағанның сезімі шаттық таппаған. Рухы қосылмағандар жалынсыз, сәнсіз, жақытсыз. Содан ғой мына жалғанда екеудің бірі бақытсыз. Содан ғой махаббаттың да сырт санын құрайтындар көп, жай көзге күліп жүргеніменен жасырын жылайтындар көп. Тағдырдан қашу мүмкін бе, жүрсеңде қандай жолменен, бір мәнді сұрақ алдыңда тұрады ылғи көлденең. Жұбайың досың болды ма, самғатқан сезім шырайын, нақ сондай ұлы бақытты берді ме саған Құдайым? Ойнай ма оның көзінде сезіммен рух жарқылы, сезем ол шаттық мұңыңды жетінші түйсік арқылы. Сезбесе ісің секілді жалында мұзға жаққан от, рухани терең түйсіну жоқ кезде махаббат та жоқ.